Халықтағы шоты бар ЖК-лар үшін онлайн банкке қалай қосылуға болады? Онлайн банк қосымшасында «Банк клиенті болу» басыңыз. Онлайн банкке қосылу таңдаңыз. Телефон нөміріңізді, ЖСН, менеджер кодын енгізіңіз. Әрі қарай басыңыз. Жеке басыңызды растаңыз. Сәйкестендіру процесінен өтіңіз. Жеке деректеріңізді растаңыз. «Дұрыс, бұл мен» басыңыз. Жіберілген СМС кодын енгізіңіз. Онлайн банкке тіркеліңіз, «Тіркеуден өту» батырмасын басыңыз. Жіберілген СМС кодын енгізіңіз. Құттықтаймыз! Сіз онлайн банкке сәтті тіркелдіңіз және жұмысты бастасаңыз болады. Құжаттарды жүктеп, танысып шығыңыз.